Үйіңізге яқшылық эфирде Қарашай Шеркеш үкімет телерадио компаниядың ноғай бөлігі береміз соңғы хабарларды. Республикада СВО-да қатынасатаған әскершілерді демеулеу бойынша аталықты сақлаушылар деген фонд ашылды. Кезелинчук ауылында белгілі журналист біздің қалымдасымыз Қарашай Шеркеш республикадың ат қазанған журналисті Мардастың ұлы Мусали Шаков панаманластылар. Яңыларда Махачкаладың Киров районының Сулак поселогында үшінші Саулай Ноғайлық ат қошуы озды. Қарашай Шеркеш республикадың басшысы Рашид Темрезовтың демеуімен юртымызда СВО-да қатынасатаған әскершілерді демеулеу бойынша аталықты сақлаушылар деген фонд ашылды. Бұры мартта Қарашай Шеркеш республикасының правительствасында аталықты сақлаушылар деген үкімет фондтың ерлі филиалын ұйғынлау ақында сөз көтерілген еді. Фонд өз әрекетін СВО ветеранларына әскершілердің әйелеріне ярдам етуге қаратылған. Түнеуінлерді Гагарина 24 орамында оның ашылуы озды. Амалламадың құлығында Қарашай Шеркеш республикадың басшысы Рашид Темрезов қатынасты. Мы в ближайшее время несем еще дополнительный перечень тех льгот. Мұнда ара елге тиісілі ес берілмей керек. Тез арадан біз әскершілерге қаратылған қосымша үлготаларды белгілеп қосяқпыз. Сондай болып, СВО-дан қайтайық ясларымыз бізім программа арқалы епшілікпен қаршекпе болек. Наши ребята, которые завтра вернутся домой, вернутся не с победой, естественно, чтобы они могли заняться и бизнесом. Кто-то увидит себя, может быть, в какой-то политической деятельности. Бұл істі бажаруға деп фондтың құлықшылары айырым әзірленуді өткенлер. Муниципал түзілісілерінің құлықшыларына іс өр барсын деп бары амалылар түзілген. Ерлі филиалдың етекшісі етіп Марат Абазалиев беркітілген. Біз ар адеммен, ар айелмен айырым құлық етіпіз. Керек ярдамды берейміз. Муниципал түзілісілерінде 25 адем бұл құлықты бажаруға Пятигорск қаласында оқуларды бітіріп қайтқанлар. Аталықты сақлаушылар фонды СВО ветеранларына әскершілердің әйелдеріне ярдам етуге қаратылғаны үшін түзілістің манесі әмірі Бегикон. Келекте олар әрекетін ісім социал өрлендіру министерствасымын, денсаулықты сақлау министерствасымын, МФЦ, басқа ведомстволарман біргелес ісілемеге мұрат етеділер. Рабет Кокова, Артур Мұхце, Мұхамед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Кезелинчук ауылында белгілі журналист бізім қалымдасымыз Қарашай Шеркеш республикадың ат қазанған журналисті Мардастың ұлы Мусали Шаковпен амандастылар. Сол күн мұнда оның юқлары, достары, қалымдастары әм оны таныған адемлер иылдылар. Мусали Мардасович Шаковтың яшаудан тайуы республикамызға ем бізім телерадио компанияға икон толыстырып болмас ойым. 40 йылдың бойында ол өз әрекетін теле ем радио журналистика бағыслап, өз туған юртында іследі. Мусали Шаков Қарашай Шеркеш республикада міллет телевизионлы журналистикадың негізін салушылардың санында. Ол Шеркеш тілін терен біліп, өз тілін сақлауға, мүлет әдетлерді тұтуға номай үлісін кіргісткен. Оның құлық сүйерлігі, ұсталығы, әдемшілігі, түрлі әдемлер мен бір тіл тауып білі уақында көплер ескерділер. Сегодня, да, самый такой тяжелый, самый грустный день. Бұл бізге, оның досларына, онымен бірге оқығанларға, бірге өскенлерге, ең қайғылық күн. Білесіз бе, 65-ші елден алып, интернатта оқыған еллардан бербетін біз бірге едік. 50 елден артық заман қатнадық. Ол Шеркеш мүлеттің намысы, сыйы, ақылы еді. Адыгского народа. Сегодня мы потеряли старшего товарища, коллегу. Бұл біз өзіміздің икон досымызды ойдық. Ол өзін қайдай әлдеде сыйыман юргісткен. Сауғалар, бос сөзлерге сатылмаған. Ярдам керек болса, дайым да азыр болған. Пустыми словами,
Но всегда, в любой момент, когда к нему можно было обратиться, нужно было обратиться за помощью, он всегда делал все, что мог сделать. И все мы хорошо знаем, какое наследие он оставил. Ол қайдай асабалық қалдырған, біз игі білеміз. Үлміде, адабиятта, шайырлықта, маданиятта ол көп зат білген. Онымен сілеген адемлер дайымды Мусалиден маслағатын сұраған бар. Наилучшим образом. И все, кто с ним рядом работал, приходили к нему за советом. Ты был для нас не только... Мусали Шаков бізім үшін тек игі журналист, яратушылық адем болып қалмаған. Ол алал йолластырушы еді. 30 жыл біз бірге бір отанда программалар тұздық. Республикамыздың яшаушылары ақында, түзілген әлер ақында хабарладық. Қайдай әлде де ол басын имеген, намысын йоймаған. Ты человек совести. Ты справедливый человек, ты человек чести. Өзісін жоғары жауаптылықпен толтырып білген Мусали Шаков өзгелерден де сондай жауаптылықты, намыслықты талаптайтын еді. Писать, говорить, доносить до народа извечное об обычаях и традициях, прийти к чему-то интересному, тонкому, рассказывать историю своей республики, истории родной земли и входить в каждый дом. Ту теплоту, которую мы в своих родных очагах мы сохраняем, чтобы эту теплоту и доброту мы носили во все дома. Рабет Кукова, Артур Мухце, Мухаммед Ашыбоков, Сон Хаварлар. Язушыдың яшауы сау өмір бойы ізлеу болады. Сол ізлеу ел тоқталса, язушыдың өнері де сөнеді деп язған еді атақлы ноғай язушы әлім. Қарашай Шеркеш Әлімі Тергеу институтының әуелгі басшысы апастың ұлы Фазил Абдулжалилов. Бұйыл ол 110 ясына толяғы еді. Әлімі құлықшылар оның биографиясының ақтатларын бұнде тергеп, яңы шатламалар тавадылар. Бізім қонақтайын рубрикада Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы үлмі әрекетшісі, тарих үлмілерінің кандидаты Аминат Курмансейтова. Аминат Хасановна, Фазил Апасович Абдулжалиловтың ақында сізің әйелде қайды ескерулер, қайды хабарлар сақланылған? Ертеден бізім әйелде сақланған хабар. Айсе хабар естеді Қарамзайдан. Не апас әйелімен бек қиланады, амалсыздан күмідін көшіп келген Қарамзайға, тек мұнда да тұрғандай меканы да жоқ. Сол 20-шы жылылар бек қиынлы, ашлық жылылар әйелінде қаря алмайды, балалары да уақ қиналады деп. Сол хабарды естігенде менім әйем Айсе атам анасы жоқ еткен апасты барып әкеліңіз деп ұлларына айтады. Сонымен асанмен сөйін барып Қарамзайға арба егіп, о заманда машин зат жоқ, арбамен орағалінен Қарамзайға барып тігіп, бәленше баламын әйелінің апасын көшіредер орағаліне. Олар көшкенде бізім әйелді яшағанлар, Амит Афенді мен қарт атам, оларына қаралдысына үйсағанар бірісіне. Сол үйлердің біреуі Боспон бор, ештеге де Махмут ұзамандай көн халқы районында, райспалкомда ер бөлікті басшылап сілеген еді. Мен адам Черкескеде, Пашинкеде яшағаным. Сол бір үйгі кірістіп, сонда олар яшағанар. Ол Фазил сол заманда орағалын школына барған. Сол школды ару етім сілі бітіріп, ол Черкеске педтехникумға түседі. Педтехникумда оны аладылар. Тек тұрмаға ері жоқ, ол қағытларын алып, сені аламыз деп, на қолына қатыслатқаннан соң, кетпей педтехникум босағасында қара кешкешкім ұлтырған деп анам айты таңеді. Ендіген алар педтехникумды күртіліп кететіған заманда директор на айтады, сен неден отырасың, ашық қайда барайым барғанда ерім жоқ дейді, мен мұнда біреуді танымаймын дейді. Сонымен оны амалсыздан бір орын тауып, ортақ үйі
общежитие дейміз біз сөйле, тіншінан, сонда орнастырған деп айтаттан әді. Сөйтіп өзінің ақырлығымен қайтсе де қаптырылып қаған деп. Анам айтылына өре, мен атам сойылларда мында Ноғай газетті шығарған, Ноғай бет шыққан осы мында бір страница, арбар халқа, абазаларға, абаза бет, Ноғайларға, Ноғай бет, шеркешлерге, шеркеш бет, со бір орыс газетті айда бір ерек кере сөйтіп шыққан. Сонда сілеген, көп еллер атам тіншаймаға кеке тұрса, язда бір айын алып. Ол орнына Фазилді қалдырған. Фазил атам шын со бір айда бір, бір бет шығам, екі бет шығам соны шығарған, ем қиынағын алған. Оның басқасы студент заманында да я корректор жоқ болса, я біреу жоқ болса, Фазилді шақырып, Фазилге сол істеттіріп, ақшасын бебесіне беріп тұрған. Зат болса да Фазил сөйтіп құлық өтіп, өзін-өзі асырап, өзін-өзі қарап, өзін-өзі адам еткен. Фазил Апасовичтің әйелі Қанғылыдан Қарамзайға не үшін көшкен екен? Бұның себебі бар. 20-шы жылдар. Бірінші дәретте репрессия түскен. Афенді молла, мырзалар, қолайы ару болған бай адамлар. Еште налардың қартаталары қады болған болса, олардың әрге ауылда үйлерде қақтықынан ару икон болған. Яшауларда қолай болған. Ем графа происхождения кімді асыл дегенде қадыларда. А Совет Союзда духовенство мұсылмандық болсын, христиандық болсын, оларда атеистический государство Совет Союзы болған, оларда керексіз адамдар болғандар. Атеизм құралған жерде Афенді молла керекті, қады да керекті. 1924 жылда бізде япқандар мешітлерді, институт кадията дейді, шариатпен сүт кескендерді бәрісі жабылған. Сонан себеп еште сол уақытта қиянатқа ұшыраған Фазилдің атасы апасты. Ем олардың малын, мүлкін, үйін тартып алғандар. Оларға лишен дегендер. Лишены всех прав. Право на выборы, право на труд, право на образование, про избирательное право. Солар күттілісінен де оларды кесіп алғанар, ем оларда яшағандай амалы болға жоқ. Ауылдан шығып кеттіңізден. А егер кетпен болса, оларды ібереді Сибирге. И біз бұлайы явық зат білмейміз. Егер оларға да советте бөші тоқта салып, лишит правды тоқта салынған болса, олар кешелермен әште Қарамзайға көшкен болырлар. Неге десе, қалған болсалар, оларды мен отқа кетіп сүт кесіп, жібере кетілер Сибирге. Міне бізім Қобан Ноғайда да көп адам сөйтіп кеткен. Сіз оны, Фазил Апасович Абдулжалиловты көрген адемсіз, хабарласқан адемсіз, айқасқан адемсіз. Солды да осызың есіңізде қайдай болып сақланды. Оның қасиеті қайдай? Фазил бізге юғы еткеннен соң, ол бізім айелмен қатынаған. Бүтінде анасы бізім алдынымызда тұратан еді. О, язға бірерді кесетін шаймаға тұратан еді. Айелмен кесе де бізде мама шақырба келіп, андатар, үйіңіздер бізде оныңыз деп, бір пешті де орға беріп, пішесімен олар бізде қонған. Олы Валерий болса, ол менім аданасым Янгереймен бір ғарар, олар бірге ойнағанлар, ол язда айесіне кесе, Янгереймен ойнайтан еді, бізге келетан еді, ятар орны біз бір деп айтылады ондай, деп қатынаған адамларға. Сондай, еуқ аданасым, қардасым, Черкеске де көрседі, дәрі бәк қартайғанда да тоқтатып, мен қатарын сұрайтан еді Валерий танып. Түрін өлмейсін сөз сен деп. Но қасиеті о, бек емсағады Фазилдің. Ақыртың, дауазын көтермей, асықпай сөйлейтан еді. Кеңес береді, хабар етер еді. Оның тағы да бір
несі бар еді, ұсталығы. Ол сіседе тұрватлар ясайтан еді. Бізде әйелді көп елғардың бері, оның рамда үлініп тұраттан еді. Бір көрініз, ешін түгеге ел. Бір көл, таулар, соның ішінде қазылар нелер жүреді, судың ішінде, бір көлдің ішінде. Сондай анам науын фазили берген маға деп, оны нетіп, әдулеп қарап, сақлайтан еді. Сөйле болса, рекламадың заманы ұзақ кетпекіз. «Мамма Мия» с 10 июня в Кисловодском цирке. Славные тигры, бизоны и другие удивительные животные в программе «Счастливый билет». Телефон 296-58, категория 0+. Открыт набор в Московский колледж цифровых технологий Академии ТОП по направлениям программирование и дизайн. Обучение на базе 9 класса или параллельно школе для учащихся с 8 по 11 класс. Современная программа, преподаватели практики, проектный подход, IT-образование, каким оно должно быть. Записывайтесь на собеседование прямо сейчас. Только 9 и 10 июня с 9 до 19 часов пройдет ярмарка от белорусской фирмы «Марка». Женские и мужские модели обуви из натуральной кожи, а также куртки и ветровки. Черкесск, улица Горького, 8. Центр развития предпринимательства. На страже энергетической безопасности страны. Черное золото России. ВГТРК, правительство Кузбасса и ГТРК «Кузбасс» приглашают на медиафорум с 4 по 6 июля. Мастер-классы, дискуссионные площадки, итоги конкурса телерадиопрограмм. Заявки принимаются до 30 июня. С 27 по 28 июля во Владивостоке состоится международный телевизионный фестиваль «Человек и море-2023». Лучшая морская документалистика на больших киноэкранах. Заявки принимаются до 1 июля. Все подробности на сайте vestiprim.ru/фестиваль. Государственная телерадиокомпания «Карачаево Черкесия» приглашает на работу монтажера со знанием программы Adobe Premiere, телеоператора, а также ассистента режиссера. Возможно обучение. Обращаться по номерам код города 8 877 82 22 04 75, мобильный 8 928 026 12 70, или по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51. Радио России. Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28-00-56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. Какие товары выбрать? Выбирайте товары, отмеченные российским знаком качества. Проверено Роскачеством. Покупайте смело. Германия ноғайлары әдеттегі Сабантой байрамын озғардылар. Елда бір кере олар ата-бабаларымыздан қалған мүллет байрамын ұйғынлап бір ерде тұпақласып расадылар. Бұйыл байрамда Германиядың түрлі мүйісінде яшайтаған ноғайлары қатынастылар. Амалламада 200-ге юғ адем ортақшылық етті. Әдеттегінші байрамға ноғай асларын әзірледілер, түрлі мүллет ойынларын ойнадылар. Солардың бірісі
таван тірес. Айтпаға Қобан Ноғайда бірінші болып таван тіресті икон халқ ауылының сыйлы яшаушысы әлік заманда Германияда яшайтаған Асландерей Унаджев янландырған. Бұынлерде бұқылықты оның әулетлері Германия Ноғайлары арасында бардырадылар. Германия Ноғайлары Сабантой байрамын бұйыл қалай атқырғанлар ақында Фатих Болат бізге телефон арқалы тел соғып білдірді. Салам алейкум, Рабиат Абай. Бұйыл біз 8-інші Сабантойымызды ясадық пандемиядан сон бірінші деп ясатырмыз. 2013-тан алсақ 8-інші болиятыр. Асангерей Уназев Ахай Қобанда бұ табан тірес ойынны тірілтіпті ноғайларда. Бізге де акелді сау болсын, бізге де табан тірес ясап, жасларға ойнаттық. Ару бір ноғай тойымыз болды. 200 адам қосылдылар. Көбісі ноғай. Ар ішлерінде Қырым татарлар да бар еді. Қырым ноғайлар да бар еді. Бұл жыл олар Украинадан Германияға келгендер. Оннан басқа Владислав Хрыбовский деген украиналы ноғай тарихшысы, доктор Акадиус Блашчек атында кене ноғайлардың тарихымен қарлайтан бір жас докторант бар еді, о да келді. Қырым Қазан татар жамаатларының басшылары қосылдылар. Ары бір сабантойымыз болды. Озған өмірдің басында Қалмық Республикасының ерінде Ала Боға деген үйірт болған. Бұ ерлер ноғайлармын қалай байланыслы болған Асан Найманов қабырлайды. Тарихтың бетлерінің белгілі болғанынша 1920-шы елларды қызба маразы басланғанда үйірттің яшаушылары басқа яқларға көшіп кеткендер. Үйірттің сулары да құрылғанлар, ембосалған ерлері шөлікке айланғанлар. Сөйтіп Ала Боға ауылы 1940-шы елларда жоғалған. Сосы үртті яшаған адамдар Алтын Орда ноғайларынан болғандар. Орда шашылғаннан соң олар Каспий деңізінің Керук күн батыр жағаларынан алып, Еділ күмі суларының түбіне дейін созылған Хаджи Тарханның қасында сөлегі Астрахан жерлескендер. Ала Боға үртінің яшаушылары әуелде малшылықпен, егіншілікпен, балықшылықпен, аңшылықпен кәрілгендер. Қыралымызда Ұлы-аталық қауға басылған заманда ауылдың жігіттері Рамазан Мусаев, Сапар Арсланов, Мухари Курманбаев, Мулай Курманбаев, тағы да көп басқалар әскерші балықшылар өкебінде фронт үшін балық сылайтан болғандар. Юрттың жүзі жолдар абайлығы адамдар дегенше Ала Боға ауылы өз адамдарымен бай болған. Айтпаға Красный Марек колхозының даңқлы туаршысы, Ұлы-аталық қауғасының қатынасушысы Мәулет Жұмағалиевич Аминов, 104 ясына дейін яшаған Айше Сапарова шынтысы манда сосы ауылдың үктімсігендей адамдары болғандар. 1897 жылда ұзғарылған яшаушылардың санын жазып алудың тамамларына көре Ала Боға ауылында 574 адам саналған. 2014 жылда сол юртта утарлар ата-бабаларына сый етіп естелік ашқанлар. Тінеулерде Уланхол юртынан Мухаммед Амин Мустафаевтың, Рафил Ачкурмановтың, Хатима Мустафаевадың, Муса Мустафаевтың, Ажарман Салбаевтың, Кадыша Ачкурмановадың, Руслан Құрманбаевтың, Джумай Құрманбаевадың иғынлаулары мен ата юртларында ескеру амаламаларын озғарғанлар. Амаламаға Соса Республикадың северіне Уланхол ауылларынан, Лагань қаласынан, Астрахан облысының Зензелі юртынан, Санкт-Петербург қаласынан, Қазақстан Республикасының Чимкент, Ақтау қалаларынан адамдар жиылғандар. Онда 100-ден артық адам қатынасқан. Туған жерге оларды Яны Юсанның иісі ейді. Белгілі бозайық сөйлеу заманда Лагань районында 200-ден артық ұтарлар яшайдылар. Сондай болып, олардың бір кесектері қоңысы Астрахан облысының бірнеше ауылларында да яшау сүреділер. Асан Айманов, соңғы хабарлар. Яңларда Махачкаладың Киров районының Сулак поселогында 3-ші Саулай ноғайлық ат көшуі озды. Байрам амалламасы нақында алдағы беруімізде. Белгілісінші ноғайлар көп өмірлік тарихы болған евразиялық халқ. Көп өмірлердің бойында халқымыз ер дүниядың кеңілігінде көшіп қонып яшау сүрген. Сол себепті де ноғайдың өмірі атпан тар байланыслы болған. Атсыз ноғай қанатсыз дейді халқымызда бұрынан алып. Түрлі регионларда тапақласып яшайтаған замандасларымыз ата-бабаларымыздан қалып келген бұрынғы игі әдеттерді бүгінлерде де сақламаға шалысып атшабыслар ат үстінде
күреслер ат көшулер озгарадылар. Сондай саулай ноғайлық үшінші ат көшу Дагестан Республикасының Киров районының Сулак поселогында озды. Дөрт күннің ішінде Қарашай Шеркеш Республикасының Ноғай районынан Шешен Республикасының Дагестаннан иылған атлылар 300-ге юқ шақырым елді өтіп Сулак ауылына келділер. Ноғай атлыларды Сулактың Дагестанның Ноғай ауылларынан келген яшаушылар икон қуаныш пан күйез бен йылы йолығып алдылар. Үшінші саулай ноғайлық ат қошуының бас борышы халқымыздың әдетлі атлар өстіру іс-әрекетін яшауға қайтару. Атлар юрысының еңді есілі қатнасушысы Сангеші ауылдан 63 ясындағы Камалдин Донбузов. Еңді яс дегенлері Огузер ауылынан ағанылер 7 ясындағы Сулейман Ман 11 ясындағы Қарайдар Құрыптұрсунафлар еділер. Атлыларды йылғанлар қунақлы әлді йолықтылар. Баслапқы саламлау сөзінде атлылар юрысының ясы иконы Сангеші ауылының яшаушысы Камалдин Донбузов ауыл яшаушыларын йылған қонақларды бұ үйгі өзгеріспен құтылады, емсондай икон шарады әзірлемеге ярдам еткенлерге разылығын білдірді. Во всей степи костры пылают, не спит Ногаева Орда. Это было так приятно. Целую ночь можно было не сомкнуть глаз. Атлыларды йолығуға бағысланған байрам Каспий деңізінің яғасындағы Ноғай шөлігіне ұсайтаған ерде ұзғарылды. Мұнда ауыл яшаушыларының әрекеті мен байрам кепте безеклендірілген ақ термелерде Ноғай юрты құрылған еді. Ауылдың қатын-қызлары келген қонақларды дәмілі міллет асларымен сыйладылар. Байрамды жоғары өлшемде ұйғынлауда үміт көруде ауыл басшысы Батрудин Суындуковтың икон үлісі бар. Мы сегодня принимаем на данной локации, данной территории, этногородке, третий всероссийский конный переход ногайцев. Сегодня вы видите более уже, я думаю, около 2000, более 2000 людей. Нас поддержал весь Дагестан. Здесь не только ногайцы, здесь все. Поселок Сулак, он многонациональный, и все конфессии поддержали нас. Саулай ноғайлық ат қошуының қатнасушыларын Қарашай Шеркеш Республикасының Ноғай районынан ұзақ елді қысқартып келген Аслан Есенакаев саламлады. Конный переход получился в 4 дня, мы преодолели около 300 километров. То, что хотели мы вот ощутить с этого похода, у нас получилось это сделать. Намерение наше, суть нашего похода – это популяризация ногайского, среднегайцев конного спорта. Все очень хорошо, все очень достойно на таком высоком уровне. Я просто под впечатлением. Я, конечно, унесу с собой частичку этого праздника и надолго-долго буду смотреть видео, смотреть фотографии сегодняшнего дня. И это все будет греть мою душу. Саламлаулар ем құтлау сөзлер айтылған соң сахнада патшалық Ноғай халқ саз алатлар оркестрінің қарлығашылар балалар хореографиялық ансамблінің қатнасушыларымен байрам концерті болып озды. Рабет Кокова, Асан Найманов, соңғы хабарлар. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру мен сізбен аманласамын, игілікпен қалыңыз.